құрметті ағайын, сәлеметсіздер ме, қалдарыңыз қалай? Бүгін міне би өнері биікте атты концертімізді бастағалы жатырмыз. Біз бұл концертімізге жылдың басында жоспарлап, жаз бойы дайындалып, мінекей бүгін мәреге жеттік. Құдай қаласа енді бір жарты сағаттан кейін концертімізді бастайық деп жатырмыз. Өзімнің осы би өнеріндегі 25 жылдық еңбегімді халқыма көрсеткім келеді. Бүгін міне Құдай қаласа концертті көресіздер, өздеріңіз бағасын бересіздер, еңбектенген еңбегімді бағалайсыздар, және де өзімнің тәрбиелеп жатқан шәкірттерімізді көресіздер. Осы бүгінгі қонаққа арнай келіп отырған барлық сыйлы қонақтарыма айтар алғысым шексіз. Концертке бастан аяқ атсалысып жүрген ағаларымыз, Алтынбек ағамыз бастаған, концертке атсалысып жатқан Ұшқын Жамалбек, Сон Паскал, Ернұр би ансамблі, концерттің би режиссері Ернұр Қарықбол, өзімнің қасымда жүрген жақындарым, Сәния деген өнердегі досым, және де басқа биші достарым, барлықтарыңызға айтар рахметім шексіз. Құдай қаласа концертіміз сәтті болады деген ойдамыз, және де сәтті болады деп сенемін. Баршаңызға рахмет. Қайырлы күн ағайын, бүгін міне көптен күткен би өнері биікте атты Гүлнар Нұрсұлтан қызымыздың өнердегі досым әрі әріптесім үлкен би кеші болмақшы. Бүгін міне өнегелі өнер ордасына жиылған халықтың үлкен ағаларымыз болып бүгін концертке атсалыспақшымыз. Ал бүгінгі концертте этно ұлттық билерімізбен таныс боласыздар. Әрине, бір ғана қазақтың ұлттық емес, әлем халықтың билерімен таныс болуға сіздерге сенім кәмілдемін. Бұл жерде мен мемлекеттік салтанат би ансамблінің жеке бишісі Ернұр Қарықболұлы осы концерттің ең басты режиссерімен атқарып келемін. Енді бұл жерде менің сенімім тек қана Гүлнар Нұрсұлтан қызына. Осы Гүлнар Нұрсұлтан қызының үлкен концертте халыққа деген өнегелі биімен дәріптеп жүрген қызымыздың кеші керемет өтет деген сенімдемін. Концертті тамашалаңыздар, әр қарай осы концерттің болатынына, жылдан жылға болатынына, шығармашылығымыздың жылдан жылға өзгеретініне мен сіздерге қамын сенімдемін деп айта аламын. Армысыздар, қымбатты көгілдір экран ар жағындағы қымбатты көрермен, бүгін мінекей Гүлнар Нұрсұлтан қызының көптен күткен, асыға күткен, ұзақ күткен жеке шығармашылық кешін бастауға келіп тұрмыз. Кешімізді бастауға дайындалып тұрмыз. Мен бүгінгі кештің жүргізушісімін. Есімім Сәния Ерзатқызы, Гүлнар Нұрсұлтан қызының өмірдегі жақын досы, құрбысы боламын. Гүлнар Нұрсұлтан қызы өмірде жақын дос, аяулы ана, асыл жар, қазақтың өнерінің туын биікке көтеріп жүрген аяулы қыздарыңыздың бірі, әсіресе оның ішінде би өнеріне қосқан өнері, оның еңбегі зор, және өзіндік қолтаңбасы бар. Сондықтан да осы кешімізге сәттілік тілейміз, ендеше кешімізді бастауға біз дайынбыз.
Қайырлы кеш, қайырлы кеш, күн келбетті, ай дидарлағайын. Рухала сармаған, кешегіні еске алып, бүгінгіні бағалаған. Ертеңгі келешекке үкілі үмітпен бара жатқан, көңілі көктем көрермен. Ақ тілек пәк ниете сүйенері, жаса-жаса алаштың киелелі, қазақ үшін өнердің бәрі қымбат, шын тілек, биіктесін би өнері. Армысыздар би өнері биікте атты сәлиқалы кешіміздің мәртебелі қонақтары. Өнегелі өнер иесі Гүлнәр Нұрсұлтан қызының жасампаздық жолына тілеулес болып келген, қадамдарыңызға нұр жаусын. Баршаңызға қош келдіңіздер дейміз, патша көңілді көрермен. Ал бүгінгі кешті жүргізетін менің әріптесім, Ғабит Мүсірепов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық балалар мен жасөспірімдер театрының актрисасы, кино және театр актрисасы менің әріптесім Сәния Ерзат қызы. Қош келдіңіз. Және де бүгінгі кешті жүргізетін Қазақстан Республикасының тұлға сыйлығының иегері, театр және кино актері Дархан Сүлейменов мырза. Қарсы алыңыздар. Рахмет, рахмет, Сәния ханым, тіпті ұялтып жібердіңіз. Бәрекелді, бүгінгі кештің иесі, яғни Гүлнәр Нұрсұлтан қызы, сіздің құрбыңыз, жай ғана құрбыңыз емес, жан құрбыңыз деп естідім, осы рас па? О, бәрекелді, Дархан мырза, сіз оны қайдан біліп қойдыңыз? Енді қазір күннен күнге дамып жатқан заман ғой. Қазір Инстаграм парақшасы бар, Фейсбук парақшасы бар, ондай деректерді бірден білеміз, Сәния ханым. Әрине рас, Гүлнәр Нұрсұлтан қызы, жақсы құрбы, жақын дос, аяулы ана, асыл жар. Ендеше Гүлнәр Нұрсұлтан қызының өмірі мен өнерінен сыр шертетін шағын ғана бейне баянға назар аударыңыздар. Қазақ биі бишінің қозғалысы мен дене қимылы арқылы көркем образды бейнелейтін ұлттық сахна өнері. Қазақтың халықтық би өнері ерте заманнан қалыптасқан. Халқымыздың аса бай ауыз әдебиетімен, ән күйлерімен дәстүрлі тұрмыс салтымен біте қайнасып келе жатқан ел мұрасы болып келеді. Би өнері биікте деген Гүлнәр Нұрсұлтан қызының арманы асқақ. Алайда осы бұралаң соқпағы көп, қиын өнердің жолында Гүлнәр Нұрсұлтан қызы өз жолын айшықтай басып, өз мамандығын жеттік меңгерген қазақтың қызы. Қытай Халық Республикасының Алтай аймағы Жеменей ауданында дүние есігін ашқан кішкентай сары қызымыздың сол бала кезінен ақ күмбірлеген домбыраның дауысы шықса болды, әсем әрекетімен билей кететінін анасы Мақбуза Сапыш қызы үнемі айтып отыратын. Армандаған осы өнердің шыңына жетуді мақсат қойған ол, Үрімжі қаласындағы өнер академиясының би факультетіне түсіп, алтын белгімен тәмамдады. Аспан асты елінің астанасы Бейжіңдегі өнер ордасына шақыру алып, ол жерде әлем халқының билерімен тереңдей танысып, Қытайдың көп деген би сайысына қатысып, біраз жүлдені қанжығасына байлаған қазақ қызы сахнаның қыр-сырын терең меңгерді. Мына би деген өнер бар. Осыдан бір сол 12-13 жыл бұрын мен қарамағыма қандас бауырымыз Гүлнәр деген, Гүлнәр Нұрсұлтан қыз деген кішкентай бір қыз келіп, аға мен бишедім. Өзім осындай мектептен өткен сахнада елден шығып жүрмін. Содан мен қарадым, онда көрейік сен деп сахнаға өзімнің жаңағы көркемдік кеңесшілерімді тыңдап қарадым. Киіммен киіп көріпті, үш би көрсетті маған. Ұмытпасам, біреуі ұйғыр биі, біреуі қазақтың кәдімгі қарапайым бұйым буын биі, үшіншісі аққу биі. Маған керемет ұнады. Ойланбастан мен сені жұмысқа аламын дедім. Сол бұл енді
Осыдан бір 12-13 жыл болатын, сол 2006-2007 мекен Гүлнәрді бірден жұмыс қалдым. Бірден етен араласып кетті, өзі ашық, жарқын, кәдімгі қарапайым жан ердескен жаңағы қыз екенін көрініп тұр. Бірнеше гастрольге де шықтық. Өте жаңағы көпшіл. Жан жағында өзінің құрбылары, әпкелері, апалары болсын, мақпалдармен, орзаларымен талай шықты ғой. Сол кезде солардың тілін тауып, араласып, барған жерде елдің тілін тауып, отырыстарда мысалы бізде кішкене орыстарға кішкене бейімделіп кеткенбіз ғой. Жоқ, ол олай емес ол. Қазақи мінезімен бірден көзге түсіп жүрді. Енді уақыттың аты уақыт, сөйтіп 5 жылдан менің қолымда жұмыс істеді. Ешқандай тәртіп бұзу, жұмыстан кешу жоқ деген жұлдызды кейбір осы қарындас-інілеріміз көп қой, олардың мінезін салған жоқ, өзі қызмет жасап жүрді. Енді уақыттың аты уақыт, күндердің күнінде ағаммен тұрмысқа шығамын деймін, күйеу балам мені әлі танымаймын. Содан тұрмысқа шығып, өзі мектеп ашып, жұмыстан енді босап шығып кетті. Енді сол менің үлкен мінекей өзімнің жеке шығармашылық концертім бірінші рет берейін деп жатыр екен, мен енді үлкен аталық әкелік ниетімді айтып, батамды бердім, міне концерт болайын деп жатыр. Енді Гүлнәрге не айтамыз, шығармашылық табыс тілейміз, мына қазақтың бейіті ұмытылмасын, жаңа билер қойсын, жаңа жобалар қойсын. Әр уақытта мен Гүлнәрге бақыт тілеймін. Қошеметтеріңіз болсын.
жаға жыртқызбай батырлықтың білген бағасын. Алдызбан қылыш асынып азат еткен байтақ даласын. Сақты болып сақтардың түлігінде тезіп баққанмын. Жәнібек керей қолымен қазығымды алаш қаққанмын. Бес асыр салып араға арайланып атқан ақтанмын. Түркінің тамша жаңбыр. Теңеуің дала түзде, ғым, азат бұқ тұр барысың.
бәлкім сүйімін деуге қақыды. Амалым қанша ұялды, сіздемей күнім сендеші. Жаралы жаным демдеші, сүймесең сүйме қасыңа. Біреуді ертіп келмеші, сүймесең сүйме қасыңа. Біреуді ертіп келмеші. Өшіре алмай өртіңді, жоғалттым сабыр еркімді. Күлкіңе ұштар пендемі, көктемдей қылар көркіңді. Сіздемей күнім сендеші, жаралы жаным демдеші. Сүймесең сүйме қасыңа, біреуді ертіп келмеші. Сүймесең сүйме қасыңа, біреуді ертіп келмеші. Көңілім қалай ұмытпа, сіздемей күнім сендеші. Жаралы жаным демдеші, сүймесең сүйме қасыңа. Біреуді ертіп келмеші, сүймесең сүйме қасыңа. Біреуді ертіп келмеші, сүймесең сүйме қасыңа. Біреуді ертіп келмеші.
қазір дәл осы сәтте мені қалды. Сентің көп мендей ару, ғашық жанару, о, қару. Атымды қару, сенің көрген кезде уақыт тоқтай. Көрмесем өтеді жайсым рай, жетер сезімімді жасыра алмай. Жанған жүрек кеудем есімай, мен сені сүйемін, мен сені сүйемін, мен сені сүйемін, мен сені сүйемін. Сырларымызды мәңгілік сақтай, жылдарымызды ешкін жоя алмай. Сенің көрген кезді уақыт тоқтай, көрмесем өтеді жайызым рай, жетер сезімімді жасыра алмай. Жаңын жүрек кеудем есімай, мен сені руке сүйемін, мен жарайды сүйемін, мен сені сүйемін, мен сені сүйемін. Сені бермеймін, ес бір жанған маған кел дейдің. Құшағым жая сені бір жанған маған кедейді. Құшағын жая мен сені сүйемін. Бірге. Мен сені керемен сүйемін. Көп рахмет. Жылу күн болсам төгер едім, сені ғана шел болсам өбер едім. Алым байда алынса бір сен үшін, жүрегімді суырып берер едім. Алым байда бір сен үшін, жүрегімді суырып берер еді. Сарғындысың сарқыған ақ сүтіңнің, сүтіңмен арманымның ақ таңы атты бүгін. Ақ жол тілеп емізген ақ сүтіңмен
жақтан ең асыл анам. Қиындыққа жан едің жасыма, келбетіңнен кәрілік айқын бүгін. Жүре берші жанана қасымда ма, келбетіңнен кәрілік айқын бүгін. Жүре берші жанана қасымда ма, жүре берші жанана қасымда ма. Жан едің асыл қандай,
бұлттан күн ашылғандай, жайнаған көздеріңнен шуақ нұр шашылғандай. Иіліп алтын арай аспанға тартылғандай, ақ жаңбыр сезімдерім бір жауып басылғандай. Арманым ай, аңсарым ай, өзгені неге аңсадың ай? Өзіңе деген махаббатпен жүрмін мен ән салып ай. Өзіңсің асыл арман, жайнаған жасыл орман, өртенген жүрегімнің шын сырын жасыра алман. Жүрейік қол ұстасып бірге асып асулардан, бір бақыт тұрған шығар біздерді тосып алдан. Арманым ай, аңсарым ай, өзгені неге аңсадың ай? Өзіңе деген махаббатпен жүрмін мен ән салып ай. Жалындаған кезім жоқ дамылдаған, сен ойлап сағындым ғой, келсеңші жаным маған. Күнім жоқ сағынбаған, артты ғой жаным бағам. Өзімсің махаббатым, еркіңе бағынбаған. Жүрмін мен ән салып ай. Арманым ай, өзгені неге аңсадың ай? Өзіңе деген махаббатпен жүрмін мен ән салып ай. Өзіңе деген махаббатпен. Дидарың маған арайлы, жанарың тілсіз қарайды, айта алмай іштің сырларын, өткізді күнсіз санайды. Өткізді қыс көктемді, қалдырып артқа көп белгі, кешеді жасыл желілікті, қар басты тағы бөктерде. Жымайып егер күлмесең, ұнатқаныңды білмесең,
керек кейде себепсіз. Бұртиған жандар емеспіз. Қамшы сабындай ғұмырда тартысып өту керексіз. Елді берке қимастық, достастық, адам сыйластық, таныстық түбі тұрыстық. Матады бізді қимасқы Мүлдесен, мүлдесен, мүлдесен,
Ашық қырбасынан жолын жортан көкпір.
шыдамай өзім қақтым. Бүгін қандай тамаша көңілді күн, көңілді күн, көңілді күн. Сенің қуанышың мен құттықтаймын, бақытты бол жан досым. Жет алмадым саған, қайтемін, тағдыр жолы тарам. Бір күн іздеп барам, жүрсең болды аман, әйтеуір. Сағынамын менде, сағынасың сенде, көзден жырақ ұзап кеткенде. Үміт үзе көрме, мұңға бата берме, өкпе артып жаным өткенге. Сағынамын менде, сағынасың сенде, көзден жырақ ұзап кеткенде. Үміт үзе көрме, мұңға бата берме, өкпе артып жаным өткенге. Жүректе бір жарған, сергелдеңге салған, саған барар арман жолдары. Мұңайса да жалған, үмітіңді қарғам, үзбей жүрсең таңнан болғаны. Сағынамын менде, сағынасың сенде, көзден жырақ ұзап кеткенде. Үміт үзе көрме, мұңға бата берме, өкпе артып жаным өткенге. Сағынамын менде, сағынасың сенде, көзден жырақ ұзап кеткенде. Үміт үзе көрме, мұңға бата берме, өкпе артып жаным өткенге. Көзден жырақ ұзап кеткенде. Үміт үзе көрме, мұңға бата берме, өкпе артып жаным өткенге. Сағынамын менде, сағынасың сенде, көзден жырақ ұзап кеткенде. Үміт үзе көрме, мұңға бата берме, өкпе артып жаным өткенге.
бата берме, өкпе артып жаным өткенге.
Гүлнар Нұрсұлтан қызы. Қошеметтеріңіз. Ардақты ағайын, бүгінгі кешімізді осымен тәмамдаймыз. Барлық келген қонақтарға алғысымыз шексіз. Бүгінгі кештің би режиссері, салтанат мемлекеттік би ансамблінің жеке бишісі, және де халықаралық би жарыстарының гран-при иегері Ернұр Қарықбол мырзаны ортаға шақырамыз. Ернұр Қарықбол! Бүгінгі кештің бас режиссері Гүлнәр ханымның өнердегі досы, сахнадағы әріптесі. Және де кештің сценарийін жазған атақты ақын, мәдениет қайраткері, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, айтыскер ақын ағамыз Қайрат Құлмұхамет ағамыз. Гүлнәр Нұрсұлтан қызының би кеші осымен тоқтап қалмайды ағайын. Алла бұйырса, осы өнерін әрі қарай жалғастырып, қазақтың би өнеріне, ұлттық өнеріне орасан зор еңбегін сіңіреді деген үміттеміз. Гүлнәр Нұрсұлтан қызы алдарыңызда. Қайрат астана.